Алиман, тура осы салада біздің қаламызда фирмалар көп қой. Бізге бір басқа бір жарнама алып бақыт ұстау керек. Сенікі де дұрыс, бірақ қазір пластикалық терезелер орнататын мекемелер бір нәрсені ескермейді. Нені ескермейді? Қара, қазір біреу екі қабатты коттедж тұрғызсын деш, оған терезе керек. Мекемелер оған міндетті түрде немістің терезесін ұсынады. Солай ғой. Иә, фурнитурасына дейін немістік қой. Ал қарапайым адам терезен сапасын болжай алмайды. Міне біз бластик. Әрбір клиенттің үйінің қабырғасы неден салынған, төбесі қалай жабылған қарайық, тексерейік. Қаншалық жылу ұстайды? Әңгіме осында. Оның қандай қатысы бар? Сен қызықсың не осы? Үйінің қабырғасы жылы материалдан салынған адамға қалын терезе не керек бар? Самат, ешкім ақшасы ташып жатқан жоқ. Ешкім алдамай дейсің. Одан клиентке не пайда? Қалай қандай пайда? Біріншіден үй жылы болады, екіншіден жоқ дегенде 300 мың теңгесі қалтасында қалады. Қалай идея? Ойлану керек. Сен айтпақшы, ғаламтордағы форумдарды бір қарап шықпадың ба? Қараймыз қазір. Мынаны қара. Осы кәсіппен айналысамыз дегендерге көмектесеміз деп жазып қойыпты. Еле деген біреу. Әкел сөйлесейік. Келген. Айтпақшы, анау түрік фирмасымен келісім келеміз. Тұршы, тұршы. Сыртқа шығып, таза жұрт келші. Талада сүретте жұрт болмасын. Бұл оқиға осылай басталған еді. Шартарапты жіпсіз ақ шырмап алған ғаламтордың белгісіз бір нүктесінде бейтаныс екі тағдыр бетпе-бет келуге дайындалып жатты. Ал өз өмірін сұлу қыздардың күлкісімен өлшейтін Нариманның болашағына бейтаныс бір жанның еніп бара жатқанын ол кезде ешкімде болжамаған еді. Сонда не, бәріне тегін көмектесе бересің ба? Иә, тегін. Олай болмайды. Сен ақшасына келісесің, көмектесесің, ал ақшасын мен алам. Далада жатқан идея жоқ, Елдана. Қош, адамдарға көмегім тисе болды. Ей, айналайын ау, Робин Гудтың өзі істеген жақсылықтары үшін пайда тапқан. Кім еді әлгі? Атымтай Жомарт, олды тегін істемеген. Сен қайдан білесің, ұлғайда сабақтан қашып жүретінсің. Өмірдің өзі тәжірибе. Көре берсең, біле бересің. Ал сен қазір кімге көмектесіп жатырсың? Пластик терезелерді сатумен айналысатын бір жігітке. Өзінше боп бизнес жоспарын бермейді. Дұрыс, мүмкін сен алаяқ шығарсың. Туф, жұмысыңа барсаңшы енді. Сіз алаяқ шығарсыз. Ән? Айттым ғой. Жібер суретіңді. Айтпесе сені қайдан білсін. Сене бермеш, өзім ұзақ істейтін жұмыс қой осы. Білем, бірақ әлгі қыздың сөретін көрім келіп тұр. Ой, сенде. Ертен түріктердің цехтарына сағат үште барамыз. Жарайды. О, сөрет келді. Сөрет келді. Қан. Охо, сұлу, сұлу, сұлу. Әдем екен, ә? Жасыған жады екен. Осының қыз көрсе болды, көз жайнап шыға келеді екен,
Біз жұмысты ойласай, жұмысты. Бар ше, ен жұмысты ойламағанда кездесуге шақырат деп пен, сен де бір. Байқа, сұлулық суға батырат деген атам қазақ. Атам қазақ айта береді. Я, осы бір сурет. Нариманның жүрек түкпіріндегі сөне бастаған шоқты қайта үрлеу жібергенде осы бір сурет еді. Осы бір суретке тереңірек үңілген сайын, ол қыз көзіндегі мұңды анығын қаратын. Ал оның көздеріндегі бейтан сәлем Нариманды қол бұлғап шақырып тұрғандай еді. Мұнауын кәсіп керемес кәмпетке қызыққан бола ғой. Бизнес. Қай жылғысыз? Қай жылғысыз? Келіп отырмыз. Адамдар ма? Жоқ, иттер қолады. Сізде бола жазады. Ешқандай иттер жоқ? Бар, жаңа қолады мені. Қайда барасыз? Жүріңіз, сіз аялдамаған шығарып салайын. Жоқ, рахмет. Өзім кете берем. Есіміңіз кім? Мен атым Ғабит. Элдана. Элдана, есіміңіз әдемі екен. Сізбен танысуға бола ма? Жаңа ғана таныстық қой. Қай жылғысыз? Қай жылғысыз? Нариман, тұр жоу, жап жоу! Осы ойатама, сен де бір... Сағаттың қоңырауына тұрмасам, алғай солай ойатам. Не жатсым? Кеттік жұмысқа. Ұйқымған бай қалып, қаз бет олын жоқ білейін. Түні бойы ұйықтамадың ба сонда? Әлядан жауап күттім. Ой, мұнау. Адам болмайсын сен. Мен деген жан таласып, түріктермен кездесіп ұйымдастырып жүрсем, бұл қызды ойлап жүр. Әлі деген жақсы қыз. Бұл шығыныш дес. Сурет өзінікі ма, басқа бір өтікі ма, бір құдай білет. Өзінікі. Түріктердің келіскенін жақсы болды. Келіспей қайда барады. Қазақстанда жұмыс жасағылар келсе, барлығы да келседі. Кеңсе неге қап-қараңқы десем,
Қыздар жетіп жетір екен ғой. Қалайсың, Нариман? Сәлем, Нари. Жақсы, шүкір. Арыстанның апамына өздерің келіп түсіндер ме? Нариман, бүгін клубқа барайықшы? Клубқа? Самат клубқа бармадық па? Қайдағы клубы? Келісім жартқа отырып алайықшы өз. Міне, бастығым осы. Қыздар, ренжімендер, басқа жолы барамыз. Нариман, барайықшы. Кешке үйден алып кетші. Сіздермен баратын едім, бірақ жұмыс. Жарайды. Онда ертең кел. Күтеміз. Ғана. Қай. Сенің осы қыдырмаш қыздарың күнде келе беремін кенсеге? Қыздар деген әдемі ғой, әдемі. Әдемілік бізге көпті кетпейді, досым. Ей, сен де. Оштан сексер. А, қазір. Бізнес жоспарын қарап шыққан шығар әлгі. Еле. Я келіпті. Жіберіп па? Жіберді. Нариманның сұлулыққа құмар көңілі екі қызды есіктен ұзатып салғанымен, барымтасы компьютердің ішіндегі бір әлемге қарай тарта беретін. Бірақ өзінің бұл ішкі сезімінің тартылыс күшін түсінуге оның жүрегі әлі дайын емес еді. Мынаған дауа жоқ екен. Оңбаған деп ойлама. Айта бермеш болды. Бұл тағдыр, Елдана. Өмір өзгереді екен. Сезімді өзгереді екен. Мен сені жақсы көрдім, бірақ қазір. Қалай сонда? Бір жыл бұрын екеуміздің саябақта танысқанымыз, қызықты күндер. Болды. Елдана, ол өтті, кетті. Мен қазір басқа қызды сүйем, түсінесің бе? Я, жарайды, мен сенің қасында қалайын дейін. Бірақ бақытты бола алмаймыз ғой. Жүректі қалай алдайсың? Айта бермеш болды. Мен кеттім. Сенмен өткізген күндерім қымбат әрине. Бірақ бұл ауыр шағымды жалғыз қалдырып кетті деп ойлама. Сау ол, Елдана. Елдана көп ойланатын, болашағынан қорқатын, болашақ өмірінің бәрі өзінің қиын жағдайда тастап кеткен ғабитпен байланысты сияқты көрінетін. Осы бір өткен күндердің ауыр естелігі оның жаңа өмір бастауына
тым үлкен кедергі болатын. Мен жайлы ештеңе де білмейсің ғой сен. Бизнес жоспарға түзетулер енгізіп па? Маркетингтік жобалауды қатырады екен. Мүмкін оғыз жұмысқаларымыз, а? Эйлан ма? Аха. Жақсы ой. Қас сен олайық, содан соң жұмысқа барғасын ақылдасақшы. Ой. Алдында бекештермен клуб қуармадың ма қайта? Самат, мен олардан шаршадым. Оң қауырылсам да, сол қауырылсам да сондай қыздар. Не ой жоқ, не мақсат жоқ. Ақыл кірейін деп саған. Ақыл бұрыннан бар ғой. Тек соны дұрыс пайдалану керек. Ал Эля, Эля жақсы қыз сияқты. Бұл әлемде жақсы қыздар тұрмыста не бірден есі дұрыс емес. Абайлайшы әйтеуір. Олар абайласын. Самат, пластик терезелерді айтам. Үлкен коттеджге орнатсақ, онда 550-600 мың теңгеде пайда көреткенбіз. Ал шығынды есептемегенде, онда 12 айға көбейткенде... Қоя тұрш, кеттік жүзігі жалға болай. Қауым жақсы, өзіңіз? Жақсы, сізге талыстамын. Өте қуаныштымын. Мен де өткендегі жоспар бойынша жұмыс бастадыңыздар ма? Басқа, бірақ пластик... Терезе сақтың маркетинг жүйесін қайдан білесің? Оқыған мамандығым ғой. 21-ші ғасыр маркетингтік даму жоспарын жасай білетін адамдардікі. Мен де сол. Бауырсағыңызды асықпай жеп алыңыз. Еле, қалай бізбен жұмыс істейсіз бе? Мені жұмыс қаласыз ба? Әрине, сізбен бірге жұмыс жеңілдейтін еді. Қалай келісесіз бе? Мен сіздермен істей алмаймын, ол мүмкін емес. Мен тұрып қорқыншы ма? Ұйқымғанбай қалған ғой. Сіз қорқпаңыз, біз жақсы, ақылды жігітпіз. Жоқ, сізді айтып тұрған жоқпын. Басқа жұмыс басқа түсінемін. Еле, сіздің шын есіміңіз кім? Элдана, сіздің ше? Менкі Нариман, Бэтмен, Супермен деп айтсаңыз болады. Маған күліп тұрсыз ба? Айтыңызшы, адамдармен скайппен сөйлескенде, үнемі бас жағыңызға аяққа кетін заттарды іліп қоясыз ба? Менің білуімше, сіздің үйіңіз шашылып жатыр, е? Жоқ, таптай-нақтай, шашылып жатқан үй жек көрем. Елі, сіз өте әдемі қызсыз. Бауыз, скайптағы достығымыз молынан болсын. Сол үшін. Виртуалды әлем байланысқа түсірген екеудің тек әңгімесі ғана емес, жүрегі де жарасым тапқандай еді. Оны күн сайын көбейе бастаған Эльдананың күлкісі мен Нариманның әр түрлі әзілдерінен ақ байқауға болатын. Ал сырттай қараған қай адамның болсын, ол екеуінің бірі үшін бірі жаралған жандар екеніне кепілдік берері даусыз еді. Ал сырғып аққан уақыт болса, олар сөйлескен әр күнді компьютер әлемінің ішінде жылдам-жылдам айналдырып жатты. Солай де. Аузынан бауырсағы түспейтін балапанмен таныстым де. Оның ұялғанын көрсең ғой. Кездесуге шақырмады ма? Жоқ, сөйлесіп жүргенімізге бірнеше күн ғана болды. Пластик терезелерінен басқа қызықты әңгіме айта ма екен өзі? Иә, көңілді жігіт, езуіңді жиғызбайды. Эля, жаным менің, алтын құрбым, сен өзіңнің қандай бақытты адамның кейпінде отырғаныңды білесің бе? Көрініп тұр ма? Әрине, жаным сол. Сенің соңғы рет қашан шынайы күлкіңді көргенім есімде жоқ. Үнемі осылай күліп жүрші жарай ма? Аузынан бауырсағы түспейтін балапанға менен сәлем айт, рахмет айт, менің ең әдемі құрбымның көзіндегі мұңды кетірген үшін. Жарайды, айтайын. Егер кездесуге шақыратын болса, баратын бол. Ұқтың ба?
Білмейм, Назгүл. Білмейм. О, жолы болар жігіттің мониторынан сұлуы шығады деген осы. Ондайда мақал бар ма? Жаңа ғана шығардым. Негізі мен керемет сөздерімді қойын дәптеріме жазып жүру керек, келе бір осылай айтып қалатын бар. Күлсеңіз күле беріңіз, 22-ші ғасырда мен сөздерім жатқа оқитын шығар, қайдан білесіз? Нариман, біз енді күнде осылай сөйлесе береміз бе? Әзірше күнде сөйлесеміз, сосын сағат сайын, сосын минут сайын әңгіме айтатын боламыз. Елдана, сіз өзіңіз жайлы айтып беріңізші. Әйтпесе мен аузымды жаппай сөйлей беремін. Сөйлей берем. Менің есімім Елдана. Менің жігітім жоқ. Менің мінезім жаман. Менің аяғым... Болды, болды. Жігітім жоқ деген сөзін қатты ұнады. Ұнады дейсің бе? Иә, сосын әлгі менің аяғым деп байтып жатыр едің ғой. Аяғым... Аяғың зауыр ма? О, Құдай-ай, әзер дегенде бір қызбен кездесуің оңды аяғы ауыр ма? Нариман, сіз қалай көңіл көтеруді білесіз? Демек, аяғыңыз ауыр емес қой, ә? Жоқ. Уф, қорқып кетіп едім. Бауырсақтан алып отырыңыз. Күндер зырылдап жатты. Екеуі сөйлескен әр күн екі есе қысқарғандай еді. Екеуі сөйлескен әр күн уақыттан да жылдам болып көрінетін. Тіпті Скайптан әр күні Елдананың күлкісін көру Нариманның жүрегінің бірінші қалауына айналып үлгірген еді. Сен немене ұйықтамағансың? Мысықтарға сағат 10-да ұйықтау керек. Елдананы жақсы көресің бе дейсің бе? Я, маған ұнайды. Елдана өте ақылды, білімді, жақсы қыз. Сен өзің ғашық болып көргенсің бе? Сен бірақ тышқанлығынан басқа не білесің? Бұл түн Нариман үшін де, Елдана үшін де тым ауыр соқты. Бірі виртуалды әлемнің қақпасынан кіре алмаса, бірі өз болашағынан, өз ертеңнен қорқып жатты. Ал бұл сәтте сағыныш аталатын сиқырлы сезім оларды қалай жақындатудың амалын таба алмай, шырылдап жатыр еді. Футболдан қашан қайтасың? Кешке? Ой, со футболды үйден ақ көре салсам болады ғой. Бүгін Қайрат пен Астана ойнайды. Өте қызықты матч болады. Нариман, Елданамен сөйлесіп жүрсің бе? Иә, тек кеше ғана сөйлеспедік. Самат, Елдананы кездесуге шақырсам деп едім. Сен сөйлесіп жүргеніне бірнеше ай болды ғой. Әрине шақырдым. Сен сол Елданамен танысқалы бері үйінде адам сияқты отыратын болғансың. Елдананы кездесуге шақырам, бірге қыдырамыз. Жақсы билейтін шығар, ә? Қиялданбай, бар енді. Жақсы, мен кетті оны. Сәттілік. Ау, сен маған екі тал жүректің және бір тал жүйкен дәрісін қарсың. А, енді біз сен деп сөйлесеміз бе? Кеше сөйлеспедік қой, мен әбден уайымдап біттім. Саған хабарласайын десем, телефон номерінде жоқ екен. Енді ана. Екеуіміз кездесіп жүргелі біраз уақыт болды. Мен бір нәрсені түсіндім. Саған хабарласпай қалған күні мен ұйықтай алмайды екен. Ол бекер екен. Тыңдашы, мен шын жүректен айтам. Сен кездесуге шақырсам деп ем. Қашан Скайппен сөйлесеміз, мейрамханаға барайық, билеп қайтайық. Елдана, жылап тұрсың ба? Осы сөздің ерте ме кеш пе айтылатынын сезгенім. Нариман,
бірақ сен мен билей алмайсың. Неге таң көбелеміз, қаланың ең әдемі жерлерінде суретке түсеміз, дегіміз көпірдің үстінен бірге жарысып жүгіреміз. Болды, Нариман, сен қазір скайппен сөйлесіп отырсың. Сен мені өмірде көрген жоқсың ғой. Егер көрсең, бұлай қиялға берілмеуші едің. Демек кездесің келмеді ғой, а? Жоқ, тек Нариман, бәрі сен ойлағандай емес. Егер мені көрсең... Егер мені бүйтсең, сөйтсең... Елдана, мен сен шын жүрегіммен көргім келеді, түсінесің бе? Нариман... Жоқ, тұра тұрш. Елдана, мен сен жақсы көрем. Әрине, скайптан айтқым келмеуі, бірақ айтуға тура келіп тұр. Менің өмірімде неше түрлі қыздар болған, бірақ сен сияқты бірде-бір қызды кезіктірмеппін. Болды, Нариман. Ертең саябақта сағат 2-де күтем. Келмесең барлығы түсінікті. Сау бол. Сен мені өмірде көрген жоқсың ғой, Нариман. Бұл виртуалды әлем байланыстырған екі жүректің шыдамының шегі болатын. Махаббат аталатын сиқырлы күштің араға күндер салып жүріп табыстырған зор еңбегі болатын. Бәрінің нүктесі де осы кездесу еді. Тіпті не дерімді де білмеймін. Ал айтшы, енді не істеймін? Кездесуге барасың. Мүмкін бұл сенің бақытын шығар. Бақыт? Қайдағы бақыт, Назгүл? Бақыт менен баяғыда бас тартқан. Олай демеші, сен әдемісің, көріктісің, ақылды қызсың ғой. Одан не пайда? Менің көркім мен ақылымнан қандай пайда? Жыламашы болды. Ол да мен тастап кетеді. Ғабит сияқты тастап кетеді. Неге тағдыр мені ғана жылатады, Назгүл? Неге? Болды жаным, қойшы. Мен сенің қасындамын ғой. Одан да айрылып қалғым келмейді, Назгүл. Азғалт, Нариман. Елдана. Я, сен күткен Елдана. Сен сүйем деген Елдана. Елдана, сен неге? Сенің қиялыңдағы қыз болмай шықтың ба? Жүректе емес, ақылды тыңдау керек еді, Нариман. Елдана, мен бәрін түсіндім. Сен де мені түсінген шығарсың. Мен бәрін сенің көзіңнен оқып тұрмын. Енді бөгелме. Бара бер, Нариман. Бара бер. Өмірімде кездескенің үшін рахмет. Маған сен арбада отырған маңыз емес. Елдана, маған сен керексің. Әлі. Қас қағым сәттің өзінде өз ойымен он арпалысып үлгірген Нариманның жүрегі ойланып барып өз таңдауын жасаған еді. Ол арманы арзан сұлулардан көрі мақсаты махаббатқа толы бір жанды лайық көргенді. Көк аспанда шыр айнала, оларға қарай ұшып келе жатқан бақыт құсына бұл жолы ешкімде бөгет бола алмасы анық еді. Себебі, шынайы махаббаттың ешқашанда сыртқы сұлулықты қажет етпейтіні мынау сұлу да маңғаз дүниеге әбден түсінікті болатын.